kabul etsin. Oraza jönünde aytatın bolsa, orazanın vakti ol taŋ atkandan bastap kün batkanga deyin. Taŋ atu degen bul tas karangı bolup turgan kezinde kök jiyekke akırındap ağarıp bozarıp taŋ ata bastawın aytat. Yani Kur'an'da aytılgan hatta yetebeyyene lekumul khaytul abyadu minel khaytul esved degende tikili tüsünbeyimiz ak jip pen kara jip ajıraganga deyin degende Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde şarhtaydı. Ol ayattın tefsiri ol karangı tünmenin yendi jarık bolup kele jatkan taŋnın bozarıp ağarganı dedi ol kara jip ak jip degeni. Sonuqtan orazanın waqtısı osı таңның вақтысы көк жиекке ақырындап ағара бастаған кезінде бол сол кезінде басталады ораза. Яғни ауыз бекіту керек, ауыз сөзін сәресін ішіп тоқтату керек. Таң енді атып атқанда азан айтылатын уақыт, соған дейін бекітіп үлгіріп қою керекпіз. Енді ауыз ашатын уақыт белгілі, ол күннің батуы, яғни күннің домалақ дискісі көк жиектен кешке толық батқаннан кейін толық көзімізді жеткізіп атқанына көзіміз жеткізгеннен кейін ауыз аша беруге болады. Қазіргі күнде оны бізде Құдайға шүкір, діни басқармамыз бар, бекіткен кестелер, уақыттар бар. Солмен ашып, солмен бекітсек, иншалла қателескен болмаймыз. Әркім күнді қарап, несіп, машақатқа түсетін ондай керек емес. Яғни кесте болғандықтан соған сүйенеміз. Енді оразаға ниет қылу, Рамазан айындағы оразаға ниет кештен бастап болады. Кешке ниет қылуға ұмытып кетіп, немесе қандай да бір себеппен ниет қылмай қалған адам болса, екінші күні түске дейін еш нәрсе ішіп жемеген болса, таңертең тұрғаннан кейін де ниет болады. Дәл осы Рамазан айына. Өйткені Рамазанның уақытында басқа ораза ұстауға болмайтындық болғандықтан, бұл күні дәл Рамазанның оразасына ниет кештен басталады, болмай қалған жағдайда түске дейін ниет қылса болады. Ал енді ораза немен болады? Әл-имсәк мин әл-әкл вәш-шөрб вәл-джима' деді. Яғни ораза ішуден, жеуден, жыныстық қатынастан тоқтап тұруды айтады ораза деп. Осы үш нәрсені міндетті түрде қатты қадағалап ұстау керекпіз. Яғни ішіп жеп қойсақ, жыныстық қатынасқа түссек, ораза бұзылады. Осы үш нәрседе біз кесіп айта аламыз. Біреу ішіп жеп қойған болса, жыныстық қатынасқа түскен болса, оразам бұзылды деп кесіп айта аламыз. А қалған нәрселер хадистерде келген, жаңа көздің оразасы, аузының оразасы, өсек айтпау деген сияқты, қолдың оразасы дегенді ол оразаның әдебі деп түсінеміз. Оны сақтанған дұрыс. Көзді, аузды, құлақты шариғатта тыйым салынған нәрселерден сақтаған дұрыс. Біреу өсек айтып қойған болса, өсек тыңдап қойған болса, қателесіп байқамай оның оразасы бұзылды деп айта алмаймыз. Тек қана осы үш нәрседен кесіп айта аламыз. Оразам бұзылды. Және бұл ішіп жеу, жыныстық қатынастан тоқтау міндетті түрде ораза ұстау үшін ниетпен болу керек. Біреу таңертең тұрып ешқандай ниеті жоқ, ішіп жемесе кешке дейін жыныстық қатынасқа қатынаспаған болса, ол ораза ұстады деп айтылмайды. Ниет қылмаған болса. Ол жай аштықпен өтті деп есептелінеді. Ал енді осы Рамазанның ішінде ораза ұстап жүрген адам ұмытып кетіп ішіп жеп қойса, ұмытып кетіп жұбайымен қосылып қойған болса, онда оразасы бұзылмайды, бірақ есіне түскен кезінде дереу тоқтап, аузын шайып, оразасын қайтып ары қарай ұстай береді. Оразасы бұзылмайды, қазасын да өтемейді. Өйткені Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямға бір сахаби келіп, ұмытып ішіп жеп қойдың дегенде, Аллаһ тағала сені ұмыттыртып сусындандырды, ұмыттыртып тамақтандырды. Ораза бұзылған жоқтығын пайғамбарымыз айтады. Сондықтан ұмытып кетіп істеп қойсақ, еске түскенде дереу тоқтатамыз, ары қарай жалғастырып ұстай береміз. Яғни ораза олмен бұзылмайды. Ал енді біреу ұйықтап жатып ихтилам болса, яғни ұйықтап жатып неше түрлі түстер көріп, жаңағы жыныстық су ағып кеткен болса, немесе бір әйелге қарап, немесе бір кино секілді бір нәрселерге қарап ихтилам болып қалған болса, жүніп болып қалған болса, крем жағатын болса, қандай да май жағатын болса, денеге жарылып кеткен жағдайда, тағы басқа жағдайда, хиджама, яғни қан алдыратын болса, иктахаля деген, яғни көз бояйтын болса, жұбайын немесе баласын сүйетін болса, ораза бұзылмайды деді. Ал енді
әйелін ұстағаннан кейін, немесе әйелін сүйгеннен кейін жүніп болатын болса, ол кезінде бұзылады. Өйткені ол іс ерікті өзінің қолынан келетін іс. Қараумен жүніп болатын болса, бұзылмайды дедік. Бір әйелге қарауменен шәхуаты, құмарлығы артып, жүніп болатын болса, ораза бұзылмайды дедік. Ал ұстаумен құмарлығы артып, жүніп болатын болса, онда бұзылады дедік. Қазасын ғана өтейді. Өйткені бұл адамның еркіндегі қолынан келетін іс. Ал енді жұбайларды сүйуге келетін болса, бұл бізде Ханафи мазғабында мәкрух дейді. Егер өз-өзіне сенімсіз болатын болса, яғни жұбайын сағынып алыс жолдан келіп, оразаның ішінде әйелін сүйетін болса, ары қарай жыныстық қатынасқа кетіп қалатындай жағдайда болатын болса, ол кезінде әйелін сүймеген дұрыс дейді. Ал егер өз-өзіне сенімді болған болса, әйелін сүйіп қойса, онда тұрған ештеме жоқ. Әлбетте бұл жерде сүю деп қолынан, маңдайынан, бетінен сүюді айтады. Құсуға келетін болса, қандай да бір себеппен адам өз бетімен лоқсып құсатын болса, оразасы бұзылмайды. Ал енді қол тығып, құсықты шақырып құсатын болса, ол кезінде оразасы бұзылады. Бірақ бұл жерде кафараты жоқ, бір күн ғана, сол бұзылған күннің ғана қазасын өтейді. Ал енді біреу аузын ашып жүріп, тас, темір, бір нәрсе ұшып келіп, тамағынан өтіп кететін болса дейді, онда ораза бұзылады. Яғни, тек қана ауызға кіріп кетіп түкіріп тастасаң бұзылмайды. Мына тамақтан өтіп кететін болса, ары қарай онда бұзылады. Кафарат уәжіп болатын нәрселер. Кафарат дегеніміз бұл жаза ретінде Аллах Тағала Құранда айтты, хадистерде келеді. Біреу Рамазанның ішінде, Рамазан айында әтейлеп тұрып, ішіп жеп қойса, біліп тұрып, әтейлеп тұрып әйелімен қосылатын болса, ораза екенін біліп тұрып, қуат беретін, глюкоза секілді қуат беретін нәрсені егілетін болса, қуат беретін нәрсемен жаңаны, не дейміз ғой, система алатын болса, сол кезінде ол адамға қазасында өтейді, сол бұзған күннің, сол секілді кафаратында өтейді. Кафарат дегеніміз 60 күн қатарынан тоқтамастан ораза ұстау. Қосымша жаңа бұзылған күніне тағы қосымша бір күн қазасын өтейді. Ал енді біреу ауру адам дәрі қабылдайтын болса, басына, мына жаралардың ішіне дәрі тамызатын болса, ол ішке түсетін болса дейді ол дәрі. Мысалы, бас жарылған адам дәрі тамызғанда ішіне миына өтіп кететін болса, мұрынға тамызғанда ішке өтіп кететін болса, жараға бір жерге тамызған кезінде арға қанға араласып, немесе ары қарай ішке қарынға деген сияқты ары қарай асқазанға немесе тағы ішке кіріп кететін болса, ораза бұзылады. Бірақ ол кезінде күнге күн қазасын ғана өтейді. Ал енді тамақтың дәмін татуға келетін болсақ, көбінесе әйел адамдар үйде тамақ істегенде оразада дәмін татуға болады, дәм тату оразаны бұзбайды. Шарты тамақтан еш нәрсе өтпеу керек. Бірақ бұл істі басқа бір ораза ұстамаған, басқа әйел, басқа адам, ораза ұстамаған адам болған болса, бұны істемегені дұрыс дейді. Яғни аузы ашық адамға тамақтың дәмін көрсеткен абзал болады, ал ораза ұстаған адамға сақтанғаны дұрыс, ал енді басқа адам болмаса амал жоқ, тамақтың дәмін көре береміз. Шарты мына тамақтан бір нәрсе өтпеу керек. Сол секілді әйел адам кішкентай баласына тамақты шайнап беретін болса, сол жағдайда да басқа ораза ұстамайтын адамға шайнатқызып берген дұрыс болады. Ал енді басқа адам болмаса, әйелге мәкрух дейді, яғни сақтанғаны дұрыс. Өйткені өтіп кету қаупі болғандықтан, ал енді басқа адам болмаса амал жоқ, онда шайнап балаға бере береді. Одан оразасы бұзылмайды. Шарты тамақтан еш нәрсе өтпеуі. Ал енді сағыз шайнауға келетін болсақ, оразаны бұзбайды дейді, бірақ мәкрух, сақтанғаны дұрыс. Сөл бөлінеді, адамдық тезірек қарындаштырады, ол зиян болуы мүмкін, неше түрлі ауруларға апаруы мүмкін, ашқарынға, сосын өт бөлінгендіктен. Ауру адаммен сафардағы адамға келетін болсақ, Аллах Тағала Құранда "Оман кана маридан ау аля сафарин фаиддату мин айямин ухар" деді. Яғни кім Рамазанда ауру болатын болса, немесе сапарда болатын болса, басқа күндері қазасын өтесе болады деді. Енді аурудың түрлері айтылған жоқ. Сапардың түрлері айтылған жоқ.
Соңдан ғалымдар айтады, қандай ауру болса да, қандай сапар болса да, 90 шақырымнан асқан ауызды ашып жіберуге болады, бірақ абзал болады. Адамға зиян келмесе, ораза ұстаған абзал болады дейді. Яғни, қазіргі күндегіндей сапар қылатын болсақ, ұшақпенен, жаңаны мұздатқышы бар, кондиционері бар, ешқандай жан қиналмайтын, жанға ауыр тимейтін, сондай сапар болатын болса, немесе аурудың түрлері бар, саусақ ауруы, бас ауруы деген сияқты, бас ауруы, ол ораза ұстаса ешқандай келіп кетер жоқ одан, ұстаса да ауырады, ұстамаса да ауырады деген сияқты, сондай аурулар, сондай сапар жеңіл болған, ораза ұстағанда зиян келмесе, ораза ұстаған абзал дейді ғалымдар. Ал егер сапарда күннің астында жүріп, сапар қылған адам ораза ұстаса, талып қалуы, өліп қалуы қаупі болған болса, ауызды асып жіберген абзал болады. Сол секілді аурулар да, асқазан аурулары, гастрит, язва секілді аурулар болып, ораза ұстаған адамға зиян келіп, әлсіреп қалатындай, ауру күшейіп кететіндей жағдай болса, онда ауызын ашып жібергені дұрыс болады. Яғни соқыр тақуалыққа салынып, жоқ мен ұстайым деген болмайды. Аллах тағала Құранда айтқандықтан ол рұқсатты пайдалану керекпіз. Аяғы ауыр әйел, және омырауында кішкентайы бар әйел, яғни бала емізетін әйелменен аяғы ауыр әйел де жағдайына қарайды. Денсаулықтар жеткілікті болып, кішкентай нәрестелеріне зиян келмейді деп жатқан жағдайда ораза ұстағандарына болады. Ал егер кішкентайларына, нәрестелеріне зиян келетіндей жағдай болатын болса, ораза ұстағанда сол кезінде аяғы ауыр әйел мен бала емізетін әйелді ауыздарын ашып жіберіп, кейін Рамазаннан кейін немесе бала емізу мерзімі аяқталғаннан кейін қазасын өтесе болады. Қарт кісілерге келетін болса, бітті енді өмірінің аяғына дейін қарттық жетіп, енді өмірінің аяғына дейін ораза ұстай алмайды деген қарт кісілерге келетін болсақ, олар күнге күн бір міскеннен тамақтандырып отырады. Яғни бір айда сонда 30 күнде 30 міскенді күнде бір міскеннен тамақтандырып отырады. Бір күндік тамағындай. Яғни ол әркім өзінің жағдайына қарайды, өзі қандай деңгейде тамақ ішіп жүрген болса, сондай деңгейде, сондай мөлшерде тамақтандырады. Ауыз шаюға келетін болсақ, мисуақты қолдануға болады. Қазіргі күнде түрлі түсті зубной паста дейміз ғой, ауыз шаю пасталары шөткіменен тазару ол болады. Бірақ шарты мына тамақтан бір нәрсе өтіп кетпеуі. Сондықтан ғұсыл құйынғанда, шомылғанда, дәрет алғанда ғар-ғар етіп былай істеу мәкрух, өйткені су өтіп кетуі қауіпі бар. Жай тұрып шая береміз, басымызды жоғары қаратпай. Дәм алу деп жатады, жоқ, дәм ол басқа. Ол мынау рецептор дейміз ғой, дәм тату тілдегі таңдайдағы рецептор арқылы білінеді дәм. Ол деген сөз мына тамақтан бір нәрсе өтті деген сөз емес. Енді біреу өлер алдында бала шағасына өсиет қылып кеткен болса, осыншама жыл ораза ұстамап едім, осыншама күн ораза ұстамап едім деп өсиет қылып кеткен болса, соншама күніне бала шағасы фидия берсе болады. Қайтыс болған адамның артынан, мысалы, 3 жылдық оразамды ұстай алмай қалған едім деген болса, 90 күнге күніне бір міскеннен тамақтандырып берсе болады. Ал енді нәпіл оразаға келетін болса, нәпіл оразаны бастауменен адам аяқтау оған уәжіп болады. Нәпіл намаз да солай. Яғни, дүйсенбі, бейсенбі күндері пайғамбар ұстаған деп ұстап жатамыз. Міндет емес ораза. Соны бастауменен болды ол, не болады? Аяқтау уәжіп болады. Рамазанның күндізінде бір жас бала балиғатқа толса, ихтилам болуыменен балиғатқа толады, Рамазанның күндізімен ортасында балиғатқа толды, немесе бір өзге дін өкілі, ислам шариғат бойынша кәпір деп есептелетін адам күндіз келіп, Рамазанның күндізінде келіп исламды қабылдаған болса, немесе хайыз келген әйел, етеккірі келген әйел Рамазанның ортасында күндіз хайызы, яғни етеккірі тоқтаған болса, қалған күнін кешке дейін ішіп жемейді Рамазанның құрметіне деп, ішіп жемейді, жыныстық қатынастан тоқтайды. Яғни оразаның шарттарын орындайды, бірақ ол күн ораза деп есептелмейді. Рамазанның ішінде біреу талып қалатын болса, яғни бір күн бойы
bir-iki gün boyu talıp jatkan bolsa, nemese kazir günde komada jatkan bolsa, Ramazan'ın kündöründe talıp komada jatkan adam ol kündögü kazasın ötemeydi. Al Ramazan'ın ortasından bastap ba, sonunda ma, başjağında ma jındangan adam ol kazasın ötüydü deydi. Jın kırıp esinen tanğan adam ol kazasın ötüydü. Eğer Ramazan'ın kandayda bir kündöründe esin jiyip, jını şığıp, nemese anı öz-özüne kelgen bolsa. Al 30 gün boyu Ramazan bastalgandan ayaktalganga deyin jındangan bolsa, ol aydın içinde esin jiymagan bolsa, özünde kazasın ötemeydi. Kandayda bir kününde esin jiygan bolsa, bitti sol aydağı oraza wajip boladı. Kazasın öte mindetti boladı. Al endi etek kiri kelgen әйелдер bir jeti Ramazanın içinde misalga bir jeti etek kiri kelgen bolsa, Ramazan bitkenden keyin sol künge kün kazasın öteyik, kafaratta bolmaydı oğan. Kafaratta biz jaksılap bilip alayık, kafarat degen närse ol tek kana Ramazanın içinde kündüz әтейлеп тұрып ішіп жеп қойса және қосылса. Осы үш нәрседен ғана, Рамазанның ішінде ғана. Тіпті Рамазанның қазасын өтеген кезінде басқа күндері. Ол кезінде әтейлеп ішіп жеп қойса да, күнгегін қазасын ғана өтейді, ол кезінде кафараты жоқ. Кафарат тек қана Рамазанның ішінде ғана бұзғандықтан болады. Сол секілді жан алдында айтқандай, мусафир адам Рамазанның ортасында күндіз, яғни сапарда жүрген адам ауызды ашып жіберуге рұқсат дедік. Ауызды ашып Ораза ұстамай жүрген сапардағы адам күндіз үйіне келіп жеткен болса, қалған күнін ішіп жемейді. Яғни, оразаға деп есептелмейді қалған күні, бірақ сол күннен оразаның, Рамазанның құрметіне деп ішіп жемейді, жыныстық қатынасқа да бармайды. Енді мынандай мәселе, қателесіп оразаны бұзып алған жағдайлар. Мысалы, біреу таңертең сәресін ішіп отырып, әлі таң атқан жоқ қой деп отырып, сәресін ішіп отырып, кейін қараса, таң атып кеткен екен. Немесе әлі күн батқан жоқ қой деп сағатына қарап отырып, қандай да бір сағат тоқтап қалды ма, яғни алдыға жүріп кетті ма, әртүрлі себеппенен қателесіп күн батқан жоқ деп ауызды ашып жіберетін болса, немесе күн әлі шыққан жоқ қой деп ауызын сәресін ішіп отыра беретін болса, кейін белгілі болған болса, яғни әлі таң атқан жоқ қой деп сәресін ішіп отырып қараса, таң атып кеткен екен. Күн батқан жоқ қой деп тамақ ауыз ашып берсе, күн әлі батпаған екен. Сондай жағдайда қателесті білместіктен болғандықтан кафараты міндет болмайды. Тек қана сол күнге күн, қателескен күніне ғана бір күн қазасын өтейді. Енді қазіргі кезде укол алу мәселесіне келетін болса, тіс жұлдыру, тісті егу деген сияқты мәселеге келетін болсақ, біздің діни басқарманың қандай да укол күш қуат бермесе адамға, қазіргі күнде глюкоза секілді системалар адамға күш қуат беретін, ондай емес, басқа күш қуат бермейтін, жай емдікке ғана қолданатын уколдар болса, оразаны бұзбайды деген осындай пікірлер айтқан ғалымдардың пікірлерін ұстанып, діни басқарма сондай пікірді ұстанады. Яғни, қандай да укол алатын болса, оның уколдың түріне қараймыз. Егер ол күш қуат бермейтін, тек қана жай ғана егіп қана қоятын, обезболивающий деген сияқты тіске тіс шылдыратын кезінде егетін болса, ол оразаны бұзбайды деді. Ал енді тіс шылдыруға келетін болса, қан ағады, не ағады, мына шарты тамақтан өтпесе, түкіріп тастап отқан болсақ, онда ораза бұзылмайды. Тісті жұлып алып тастайсыз ба, қайтып саласыз ба, шарты мына тамақтан ешнәрсе өтпеу керек. Сондықтан тіс шылдыратын адам жағана обезболивающий соны салса, ол оразаны бұзбайды. Біздің діни басқарманың пәтуасына сүйенсек, сол секілді тіс шылдырғанда бұзылмайды, шарты аққан қандары басқаны еккен нәрселері ішке тамақтан өтіп кетпеу керек.